Бір жыл бұрын Аружанды мәжбүрлеп пәктігінен айырған жігіт қарсы алдында тұр. Ұлы Әмірдің әкесі. Жоқ, мүмкін емес. Түсім бе, әлде өңім бе? Ұлым Әмір аумаған әкесі екен ғой. Көздері, мұрыны. Мен не ойлап кеттім? Өзіне сенімді болып келген Аружанның батылдығы су сепкендей басылып, не істерін білмей абдырап тұрып қалды. «Аружан?» – деді Алаң қабағын көтеріп, таң қалып. «Сен мұнда не істеп жүрсің?» «5 минут бұрын мен осында жұмыс істегенмін. Қазір сіздің бұйрығыңызбен жұмыстан босатылдым». Артқа бұрыла беріп еді, аяғының астынан жер кетіп қалғандай, көз алды қарауытып, құлап бара жатты. Әрі қарай ештеңе есінде жоқ. Аружан жұмсақ бір жерде жатқанын сезді. Көзін ашып еді, электр жарығы жарқырап, көзін ауыртты.